Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Онлайн мектебіміздегі сабағымызды бастайық. Менің аты жөнім Алсу Талғатқызы. Осы видеоны көріп болғаннан кейін, нәтижелеріңді өз мұғалімдеріңізден кері байланыс ала аласыздар. Сонымен сабағымызды бастайық. Жаңа сабақты бастамас бұрын сабағымыздың мақсаттарымен таныс болайық. Бірінші мақсатымыз келер шақтың категориясымен танысу. Тілдік нормаларды сақтай отырып, сөз тіркестерін дұрыс құруға үйрену. Және де балалар, судың маңыздылығын білу, суды үнемдеуге тәрбиеленуіміз керекпіз. Жаңа сабағымыздың атын ашпас бұрын осындай бір жұмбақ шешіп көрейік. Балалар, панельдегі жұмбаққа жақсылап назар аударыңыз, оқыңыздар, қайталаймыз. Жылт-жылт еткен, жырадан өткен. Тағы да бір рет қайталайық. Жылт-жылт еткен, жырадан өткен. Бұл жұмбағымыздың жауабы су. Әрине, су. Сусыз өмір жоқ. Барлық тірі ағзалар суды қажет етеді. Суды үнемдеуіміз керекпіз. Енді суға байланысты панельдегі жаңа сөздермен танысайық. Қандай судың қандай қасиеттері бар, қандай сұрақтарға жауап бере алатынын біліп отырайық. Шық. Судың бір қасиеті шық, раса. Қырау, иней. Бұршақ, град. Мұз, лед. Бу, пар. Қар, снег. Ащы, кислый, горький. Тұщы, пресный. Ағады – течет, жауады – льет, қатады – застывает, ериді – тает. Балалар, мұқия тағы да бірет оқып шыңыздар, керек болса, ол сөздерді жазып алуларыңызға болады. Бұл сөздерді оқып шықсаңыздар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Біздің сабақтағы бір мақсатымыздың бірі келер шақ категориясын үйрену – будущее время. Келер шақ категориясы, яғни будущее время, А, Е, қысқа И жұрнақтары арқылы жасалынады. Бұл жұрнақтар түбірден кейін қосылып, әр қарай жіктік жалғаумен жалғастырылады. Мысалға, Е жұрнағын алатын болсақ, мысал келтіреміз. Панельге қараймыз, мұқият оқиымыз. Мен су іше мін. Сен су ішесің, сіз су ішесіз, ол су ішеді. Келесі мысалға қарайық. Мен шашымды тараймын. Сен шашыңды тарайсың. Сіз шашыңызды тарайсыз, ол шашын тарайды. Тағы бір мысал. А жұрнағына байланысты. Мен суға шомыламын. Сен суға шомыласың. Сіз суға шомыласыз, ол суға шомылады. Біздің келер шаққа байланысты мысалдарымыз аяқталды. Келесі тапсырмамыз мәтінмен жұмыс. Мәтінге назар аударамыз. Мәтінді мұқият оқып, бірге оқысып, кім, кто, не, что, неше, сколько, қандай, какой, не істейміз деген сұрақтарға бірге жауап іздеп көрейік. Мәтінді оқып бастаймыз. Әлемде ащы су көп, тұщы су аз. Біз ащы суды ішпейміз, тұщы суды ішеміз. Оны тамаққа пайдаланамыз. Суды ластама, суды үнемде, төкпе. Керек болса тағы бір рет оқып шығамыз. Іштеріңнен оқып шықсақ, сұрақтарға жауап іздеп көрейік. Дұрыс жауаптары келесі панельге қараймыз. Кім, кто, біз, мы. Не, что, су, вода. Неше, сколько, көп, много. Қандай, сколько, ащы. Горький. Не істейміз, что делаем, пайдаланамыз, используем. Жақсы балалар, жұмыс жасағандарың жақсы екен. Келесі тапсырма. Суреттерді сөздермен дұрыс сәйкестендіру керек. Суреттерге мұқият қараңыздар. Бірінші сурет бұл не? Бұл қар.
Екінші суретке қараймыз. Бұл не? Бұл бұршақ. Үшінші суретте қандай сурет бейнеленген? Әрине, жаңбыр. Астындағы панельдегі суреттерге назар аударайық. Су ағады. Екінші суретте қатады. Үшінші суретте ериді, тайды. Енді жауады деген және су деген сөздерді дұрыс әкестендіріп көрейік. Ал балалар қараңдар, сендерде осылай болып шықты ма? Дұрыс, әрине осылай болып шығады. Қар не істейді? Қар жауады. Бұршақ не істейді? Бұршақ жауады. Және жаңбыр не істейді? Жаңбыр жауады. Ал су не істейді? Су ағады. Су қатады және су ериді. Мысалға, қазіргі көктем мезгілімізде су не істеп жатыр даладағы су? Әрине, еріп жатыр. Бүгінгі өткен тапсырмаларды қайталау үшін балалар, Білімленд сайтын ашып отырыңыздар. Тапсырмаларды мұқият оқып отырып, қайталап отырып, өз мұғалімдеріңнен кері байланыс жасауды ұмытпаңыздар. Біздің сабағымыз аяқталды. Эфирде кездескенше, сау болыңыздар.